Амандасу алдымен ата салтым. Бұл жобаны қорғайтын мен боламын, жүрегіммен сезініп сөзін артым. Мен Жетісу облысы Алакөл ауданы Көктұма қазақ орта мектебінің 10-шы сынып оқушысы, үздік ат нысан номинациясына қатысушы Үсентай Ақмарал. Мектеп оқушыларын экологиялық мәдениетке тәрбиелеуде және экологиялық жобаларда ұйымдастырылып отырған оң нәтижелерді жалпылау мақсатында жүзеге асырылған бұл жобада менің басты мақсатым баршаңызды экологиялық мәдениетке тәрбиелеу және өзімнің ұсынғым келіп отырған нысандарды сіздерге таныстыру. Ақбас үйрек қазтәрізділер отрядының үйрек тұқымдасына жататын бұл су құсы Айдында Алакөлімізде реликті шағаладан кейін екінші орында танымалдылыққа ие болып отыр. Сонымен қатар Ақбас үйрек Алакөл қорығында сақталып жүрген басты нысандардың бірі саналынады. Қарап отырсаңыздар, Ақбас үйректі жасау барысында ағашты және өсімдік қалдықтарын, яғни табиғи қалдықтарды пайдаланды. Экосөмке. Барлығымыз жер жаннаты Жетісуда тұрып, табиғатта серуендегенді ұнатамыз. Және осындай серуендерімізді сәнді қылатын нысандардың бірі осы экосөмке. Бұл тек қана табиғатта серуендеуге ғана емес, сонымен қатар бұл жерге сіз өзіңіздің керек жарағыңызды, мысал айтатын болсақ, моншақ немесе сәнді аксессуарлар және де қалам немесе қарындаштарыңызды салу ретінде пайдалансаңыз болады. Сонымен қатар, жалпы әрбір күз келген сайын біз шашалардан түсетін осындай жаңғақтарды жиі қоқысқа тастап жатамыз. Бірақ та табиғаттың қалдықтарын өз керемізге дәл осылай жарата аламыз. Апорт алмасы. Алматының символы, тарихына айналған апорт алмасы тек Алматы өңірінде емес, сонымен қатар біздің Айдында Алакөлімізде де өсіріледі. Қарап тұрсаңыздар, бұл бұйымды сіздер кәдесі ретінде де пайдалансаңыздар болады. Жасалу жолы да өте оңай. Табиғат тіршіліктің тал бесігі, адамзаттың ортақ үйі, ортақ мекен. Адам мен табиғат егіз ұғым деген халқымыз. Сол себепті әр қайсымыз табиғатты таза ұстағанымыз абзал. Назарларыңызға рахмет.